28 қаңтар Қазақстан Республикасы қаржы мониторингі агенттігінің құрылғанына 3 жыл. Еліміздің 17 қаласы мен 3 өңірі бойынша жұмыс істейді. Алматы облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаменті аталған агенттіктің аумақтық бөлімшесі болып табылады. Өңірдегі түрлі экономикалық заңсыздықтар бойынша жұмыс істейді. Департамент жайлы толығырақ тілшіміз тарқатады. Алматы облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаментінің қызметі өзекті міндеттерді орындауға, жүйелі мәселелерді шешуге және өңірдегі әлеуметтік-экономикалық жағдайға оң ықпал етуге бағытталған. Негізгі бағыттары көлеңкелі экономикаға, қаржы пирамидаларына, заңсыз кәсіпкерлерге және ойын бизнесіне жалған ақша жасауға, сондай-ақ өзге де экономикалық құқық бұзушылықтарға қарсы іс-қимыл болып табылады. Мысалға, сыртқы экономикалық қызметінің саласында тергеу қорытындысы бойынша біз Евротранзит Нұржолы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мемлекеттік кірісіне құны 5,3 миллиард теңге болатын активтерін айналдыра отырып бір олигополияны жойдық. Елімай 2019 қаржы пирамидасының ұйымдастырушылары болып табылатын ерлі зайыптылар сотталды. Жәбірленушілерге келтірілген залалды етуге бағытталған жалпы құны 1,2 миллиард теңге болатын мүлікке және 129 миллион теңге мөлшерін ақшалай қаражатқа тыйым салынды. Департаментпен атқарылған превентивті жұмыстардың арқасында құны 100 миллион теңгелік электр жүйелері мемлекеттік мүшеге айналдырылды. Бірлескен жұмыстың нәтижесінде департамент былтырғы жылы 3 қаржы пирамидасын анықтаған, сондай-ақ облыстағы бірнеше құқық бұзушылықты тоқтатты. Және жобалау сметалық құжаттары түзетілу енгізудің арқасында Қонаев қаласын көркейтуге бөлінген мемлекеттік қаражатының 3,2 миллиард теңге көлемдегі негізсіз шығыны қысқартылды. Департамент пен әкімдікпен бірлесіп әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарлары мен жаңармай бағасына тұрақты мониторинг жүргізіледі. Аталған департаментте жас мамандар өте көп. Олардың міндеті де, мақсаты да бір. Олардың бірі Оразәлі Күлімбаев. 2022 жылы Қосшы қаласындағы Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының жанындағы құқық қорғау органдары академиясын үздік тамамдап жұмысқа орналасыпты. Сол уақыттан бері қызметтік мансапта тек адал еңбек етіп келеді. Ең басы әр құрылғында жұмыс істеп жатқан азаматша Қазақстанға тек қана қызмет ету үшін жұмыс істеп отырмыз. Сонымен қатар осы жақын арада Қазақстан Республикасының заңсыз, яғни кіргізілген автобөлшектер, яғни экономикалық контрабанда арқылы кіргізілген автобөлшектерді қылмыстық жолмен кіргізілгені анықталып, ол іс аяқталып сотқа жіберілді. Сонымен қатар департамент бизнес қоғамдастықпен және атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасымен, мемлекеттік органдармен және қоғам белсенділерімен бірге белсенді өзара іс-қимылдарды жасайды. Айта кетейік, олар ұрпақтар сабақтастығын қамтамасыз ету мақсатында жоғары оқу орындарында құқық қорғау қызметін жарнамалау бойынша да шараларды өткізеді. Аяулым Жүрсінқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.